Мақсатыңды тап, ресурс табылар. Мақсатқа жету үшін талмай еңбек ету керек. Өз-өзіңе сенімді болу керек. Балаға күштеп білім беруден гөрі, баланың білімге деген құштарлығын ояту ең маңызды мақсат. Адам мақсатына өзін-өзі жетілдіру арқылы жетеді. Өз ісіңнің білгірі һәм шебері атану үшін жақсы жұмыс істеп, жетік білуге ұмтылу керек. Қандай әрекет жасап, қандай істер қылсаңыз да, игілігіне көріп, рахатына бөленуді мақсат тұтқан жөн. Мақсатқа тек қателік жасап, тәжірибе жинау арқылы жетесің. Біздің басты мақсатымыз тым алысқа көз салу емес, өзіміз көре алған жерге дейінгі қамымызды ойлай білу. Мақсат міндетті түрде діттеген жеріне жету керек емес, ол келесі қадамыңызға деген бастапқы бағыт болуы мүмкін. Егер нәтиже қажет болса, оған өзіңіз талпынып, қол жеткізіңіз. Өз өміріңізге жауапкершілікті алу, діттеген мақсатқа қол жеткізу үшін бәріне де дайын болу дегенді білдіреді. Бақыттың мәні парасаттылықта. Әркімнің өз алдында игілікті мақсат қоя білуінде, адамның өз мінез-құлқын, іс-әрекетін ерікті түрде өзгертіп, игілікке бағыттап отыруында. Барлығын басынан бастаудан және сәтсіздіктен қорықпаңыз. Жолыңыз болмай қалған кездері бәрін басынан бастаңыз да, діттеген бас кезінде алдыңызға қойғаннан басқа болып шығуы мүмкін. Бірақ еске түскенде қуаныш сыйлайтын, мақсатыңызға жеткенше жігеріңізді шыңдай беріңіз. Әрбір үрген итке тас лақтыру үшін тоқтай беретін болсаңыз, ешқашан діттеген орныңызға жетпейсіз. Егер жағадан алыстауға қорқысаң, мұхитты жүзіп өте алмайсың. Шындығында мен уақытты басқару туралы бірде-бір кітаптан оқыған емеспін. Мақсатың болса, уақытты да оқусыз-ақ басқарасың. Өмірде бәрі біз ойлағандай болмайды. Шын ұмытылсаң, бәріне жетесің. Өмірің өз қолыңда. Өзгеге емес, өзіңе сен. Арманда күл, қуан, кішкентай дүниелердің өзінен бақыт сезіне біл. Сонда ғана шын бақытты боласың. Бақытты өмір жоқ, бақытты уақыт бар. Жеңілуден қорықпа. Өзімізді бір орында ұстап тұрған жалғыз адам өзіміз ғана. Өз арман мақсаттарымыздың бетін қайтарып жатқан өзіміз ғана. Өз бағымызды байлап жатқан, сананы шектеп жатқан, өзімізден жасанды мүгедек жасап жатқан өзіміз ғана. Екі өмірден де бақытты болуға кедергі өзіміз.